Армысыздар, кітап сүйер қауым! Кітапхана – білімнің құтты хана ұясы, ал кітап – сол білімнің ұрпаққа жеткізуші дәнекері. Біздің Сәкен Сейфуллин атындағы Алматы облыстық әмбебап кітапханасының Серпер онлайн жобасы және Рухани жаңғыру жобалық кеңсесімен бірлесіп жасалған «Жетісу оқырмандар мекені» вендинг аппараттар жобасымен таныс болыңыздар. Жобаның мақсаты – өңірімізде оқуға қолдау көрсету, кітап оқу мәдениетін қалыптастыру, ұлттық әдебиетіміздің ең үздік туындыларын насихаттау және оқырмандардың назарын кітап оқуға аудару, олардың уақытын тиімді ұйымдастыру болып табылады. Серпер онлайн жобасының «Жетісудағы жеті сөз», «Кітаптар әлеміне саяхат» атты бағыттары бар. «Жетісудағы жеті сөз» – еліміздегі елеулі тұлғалардың өмірі мен шығармашылығына бағытталған бағдарлама. «Кітаптар әлеміне саяхат» бағытының негізгі мақсаты – оқырмандардың кітапқа ұқыптылықпен, құрметпен қарауына әсер ету, білімге және кітап оқуға қызығушылығын арттыруға себеп болу. Рухани жаңғыру жобалық кеңсесі мен кітапхана бірлесе жасаған «Жетісу оқырмандар мекені» вендинг аппараттары оқырмандардың ұлттық имиджін қалыптастыру, сондай ақ тарихи мәдени құндылықтарды насихаттауға бағытталған. Автомат сенсорлық экранмен жабдықталған және қатысушыларға тәуелсіз Қазақстанның тарихына, мәдениетіне, географиясына байланысты танымдық сипаттағы сұрақтар қоятын бірегей бағдарламалық жасақтама орнатылған. Сандық технологияларды қолдана отырып, кез келген адамға таңдалған кітапты ойын арқылы жеңіп алуға мүмкіндік береді. Кітап оқуды танымал ету, цифрландыруды ескере отырып, заманауи цифрлық технологияларды пайдалану есебінен оқырмандар санын арттыру көзделген.